16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, асыларына телеарнасының көрермендері. Тікелей эфирде маңызды мәселе бағдарламасы. Жалқаулық жаратқанға ұнамайды, қамсыз қазақ қартайтқан ұлы абайды. Еріншектің етігі көлеңкеде, соқасы күн астында тұралайды. Көршіңіз байып жатса, қуаныңыз, қуанғаннан намысын құламайды. Өйткені сізге бөліп бермесе де, қол жайып ешнәрсеңді сұрамайды. Бұл өлең жолдары қазір барлық қазақтың аузында, барлық қазақтың жадында бар. Алайда тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп тұрған бұл сөздер қаншалықты амалымызда көрініс тауып тұр. Көршімізбен қалаймыз, бүгінгі тақырып соған арналып тұр. Ал мен бүгінгі эфиріміздің қонақтарын таныстырып өтейін. Бүгін бізде қонақта Алматы қаласы Медеу ауданының бас имамы Серікхан Ахмадиев мырза, және де жазушы, публицист Ермахан Шайх ағамыз. Ал ассалау алейкум, қош келдіңіздер. Алейкум ассалам. Көңілдеріңіз қалай? Жақсы ма? Құдайға мың шүкір. Өте жақсы. Аллаға шүкір. Енді сіздермен бүгін көршілер тақырыбында біраз сөз қозғап көрсек деп отырмыз. Енді елдің көріп біраз енді көріп жатқан жоқ. Дегенмен біздің сұхбатымыз бағдарлама басталмай да басталып кеткен сияқты. Көршімен қалайсыз деген тақырып. Жалпы көршілік қарым-қатынас деген кезде бұл қоғамдағы ең өзекті мәселелердің бірі ғой. Дәл қазіргі уақытта қазір шындығында біздің елімізде осы адамдардың қарым-қатынасы, көршімен жақсы болу деген мәселе, әсіресе қазір біз ауылдық жерлерден қалаға көшкен сайын, мынау бір тас үйлерде, этаж үйлерде тұрған сайын көршімен қарым-қатынас деген мәселенің күннен күнге өзектілігі артып жатқаны анық. Сол алғашқы сұрақты Серікханға өзіңізден бастасақ, жалпы көршімен сыйласу міндет пе? Бисмиллахиррахманиррахим, алхамдулиллахи раббил аламин. Алла тағала жалпы адамзатты бұл дүниеге жаратқанда өте бір-бірін жоғарғы дәрежеде сыйлап, құрметтеп, жақсы қарым-қатынас жасап, өмір сүру үшін жаратты. Сол да өмірдің негізгі мән мағынасы да сол бейбіт, тыныш өмір сүру, бір-біріне жақсылық жасау, қайырымдылық қылу деген сияқты ұғымдар өте үлкен ұғым деп есептелінеді. Сол ұғымдардың ішіндегі ең үлкен жоғарғыларының бірі ол көршімен қарым-қатынас. Бұл өте өмір сүру үшін маңызды болғандықтан Алла тағала Рабымыз бұған өте қатты көңіл бөліп, осыны жоғарғы дәрежеде парыздардың бірі қып бекіткен. Сондықтан қасиетті Құранда Алла тағала Рабымыз Ниса сүресінің 36-шы аятында айтады: «Аллаға құлшылық қылыңдар, оған еш нәрсені ортақ қоспаңдар, ата-аналарыңа жақсылық жасаңдар, ағайын туысқандарыңа жақсылық жасаңдар, жетім жесірге жақсылық жасаңдар, қиналған жоқ жітікті адамдарға жақсылық жасаңдар, және де жақын ағайын болған көршілеріңе жақсылық жасаңдар, ағайын туыс болмаса да көршілеріңе жақсылық жасаңдар» деп Алла тағала Рабым аяттарда осылай айтып біздерге міндет еткен. Сондықтан көршіге жақсылық жасау ол Алла тағала Рабымыздың негізгі үлкен парыздарының бірі. Адам баласының бұл дүниеде де ақыретте де бақытқа жеткізетін, жеке адам ретінде де өзі бақытқа жеткісі келетін болса, осы амалды жасау арқылы адамның Алланың рахматына бөленіп үлкен ізгілікке кенелетіндігін біз осы дінімізден жақсы білеміз. Өйткені пайғамбарымыз айтады: «Маған Жәбірейіл періште көп түсіп уахи еткені сондайлық» дейді. Осы көрші туралы көп уахи жеткізгені сондайлық, мен ойладым дейді, көрші де ол мына мирас адамдардың арасына кіре ма деп. Өзінің бала шағасы сияқты сондай өте жақын болған адамдардың арасына кіріп, ол да бір мирас қорларға айнала ма деп ойладым деп айтқан екен. Міне бұл деген сөз Алла тағала Рабы Мұхаммед пайғамбарымызға сондай көрші туралы көп өсиет айтып, көршімен жақсы болу керек екені туралы көп міндет айтқаны сондайлық, пайғамбарымыз тіпті сондай ойда қалдым деп айтуының өзінің маңыздылығы әрбір түсінген пенде үшін өте жоғары деп ойлаймын. Сондықтан ислам діні ең жоғарғы деңгейде көршімен жақсы қарым қатынасты қалыптастыруды біздерге міндет еткен. Кім Аллаға шынайы сенсе, ахирет күніне шынайы иман келтірсе, ол адам сөзсіз көршісіне жақсы қарым қатынас жасайды. Көршісінің бүкіл ауыртпашылығын көтереді. Сүйте жүре, ол бүкіл көршісінің көңілін таба біледі. Міне бұл Аллаға сенген адам. Сондықтан кім Аллаға
сондай көбірек сенген сайын көршісімен жақсы қарым қатынасты күшейте береді, күшейте береді. Одан басқа жол жоқ. Үлкен рахмет, Алла разы болсын. Бұған тағы да кеңірек тоқталатын боламыз. Бағдарлама барысында енді келесі сұрақты Ермханға өзіңізге қойсам деп отырмын. Енді алыстағы туыстан жаныңдағы көрші артық дегенде сөз бар қазақ ел ішінде. Шындығында мына көрші деген сөздің өзі барып көрші жағдай қалай екен, қарап көрші деген сияқты мағынадан шыққан дегенде түсінік бар. Сіз көршіңізбен қалайсыз? Қаншалықты көршіңізге жиі барып тұрасыз? Айтып бере аласыз ба? Дұрыс айтасыз. Мына өзі құдайы қоңсы деп те айтады қазақ. Мына қоңсында құдайыдай көріп, соны жақын араласып, құрласып тұрғанда қалайды? Жаңа имам мырза өте жақсы айтып өтті. Біздің Алла Тағаланың өзі көршімен жақсы тұруымызды міндеттеп қойды. Бір парыздай көрінді. Оның үстіне Мұхаммед пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Көршіні үш түрге бөлген екен. Мәселен, бір ақысы бар көрші, және екі ақысы бар көрші, сондай үш ақысы бар көрші деген. Ал енді жаңағы бір ақысы бар көрші деп, мынау басқа діндегі жақын көршіңізді айтады екен да. Ал екі ақысы бар көрші деп, мұсылман көршің болса, оның екі ақысы болады екен. Ал енді үш ақысы бар көрші дегеніміз, ол жаңағы әрі көршіңіз, әрі мұсылман, және ол туысыңыз болып келетін болса, оның үш ақысы болады екен. Міне сондықтан көршіні қашанда қалайда сыйлау керек. Сол Мұхаммед пайғамбарымыздың өзі, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, егер тамақ пісірсеңіз, сорпасын көбірек қылыңыз дейді. Оны көршіңізге де қарайласыңыз деген мағынада. Өзің тоқ жатып көршінің аш жатқанын тағы да бұл мұсылманның іс-әрекеттерінен емес деп белгілейді. Сондықтан әрбір мұсылман өзінің көршісін қадір тұтқан, қастерлеген, жаңа өзіңіз айтып өткендей, қазақта да сондай бір жақсы мақал бар, алыстағы ағайыннан жақын көршің артық дейді. Мәселен, сіздің үйде бір жиын болып жатса, бір игі шаралар, немесе өлім жетім болып жатса, ең бірінші сізге кім келеді? Әрине көршіңіз келеді. Сіз кімге хабарлайсыз? Көршіңізге хабарлайсыз. Көршіңізден көмек күтесіз. Немесе сіз естіп қалсаңыз, сіз көршіңізге барып, қандай көмек керек, соны бірінші сіз қозғайсыз. Сіз жаңа алыстағы туған туысқандарына хабарлайсыз. Немесе оған ең бірінші керек көмекті жасайсыз. Мына көршінің көршілігі осыдан басталады. Біз енді бала кезімізден бастап, мен өзі Түркістан қаласында туып өстім. Көршілерім өте тату-тәтті тұрдық. Осы уақытқа дейін арамызда тіпті қабырға қоршаулар болмайтын, тіпті арасына есік ашып тастайтын, сөйтіп күндіз түні кіріп шығып жүре беретін. Жаңағыдай той-томалақ болып жатса, бір жиындар болып жатса, қазақта қонағасы деген бар. Қонағасы деген сол ертең өтетін жиынның алдындағы қонаққа берілетін ас. Оның негізгі мақсаты ертеңгі жиында кім не істейді? Мысалы, ағайынын шақырады, туған туысын шақырады, сөйтіп ақылдасады. Сол кезде мысалы көршілері де тұрып айтуы мүмкін. Мен ертең жаңа сіздің үйіңізде болатын жиынға мына көршілерді, мына көшелерді, мына қонақтарды мен шақырамын деп баласын жұмсап жібереді. Мен жұмсап жібереді. Мәселен, ертең пәленшенің үйінде пәлен уақытта ас беріледі, немесе беташар болады, той болады деп жаңа балдарын жұмсап шақырту жібереді. Содан кейін жаңағы үйлеріңізге қонақ сыймай жатса, оң жағындағы, сол жағындағы көршілер ол енді ешқандай ақылмайды ол кезде. Сол көршілік қызметтің бірі жаңағы үйіне дастархан жайып, жаңағы той болып жатқан үйге сыймай жатқан қонақтарды өзінің үйінде төрінде күтеді. Өз қонағындай. Өз қонағындай күтіп алады, шығарып салады. Құдалық келіп жатса, баяғыда бір-ек күнде құдалықты қона жататын. Сол кезде де бір құдалықтың бір несін көршілер шақырып отырады. Дұрыс айтасыз. Үлкен рахмет. Қазір де ары қарай осы тақырыпқа оралатын боламыз. Дәл қазір біздің әңгімеміз бірден осы көршілердің тақырыбы өзекті деп айтып жатырмыз ғой. Шындығында өзекті болып жатқан сияқты хабарласып отырған көрермендеріміз бар. Ендеше сол келесі кезекті көрермендерімізге берсек. Ассалаумағалейкум, сізді тыңдап тұрмыз. Өзім жаңадан үй салып қоныстанған едім. Сол кезде жаңағы көршімде жаңадан қоныстанып, сөйтіп біз электр светін беріп тұрдық оған. Келісіп ортадан төлейміз дедік. Соныменен қыстың күні болып қалды, сонымен бердім. Сөйтіп ол ай сайын 2000 теңге төлейтін едік, ол 57 мыңға бірақ шықты. Сөйтсем олар өздері қолданбай қойып алды істеген екен. Сонымен екі ортада не керек, олар ақшаны төлемей қойды ешқандай.
Оларды жаңағы келіп мені әбден балағаттап свет бермеген, ішінде 57 мың теңгем төлеу деген оңай болмай, екі ай өзім светсіз отырдым. Енді қазір көршімізбен амандаспайды, сәлем берсем қарамайды. Әбден сондай бір ыңғайсыз жағдай болды. Сондай жағына қалай қарайсыздар деген не ғой енді бұл. Үлкен рахмет иә. Енді қалай татуласам не істесем болады деген сұрақ қой. Енді өмір болғаннан кейін әртүрлі мәселелер болады, ол белгілі. Сондықтан сол мәселелерді болдырмау үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам алдын алу шараларын өсиет қылып айтқан негізі. Оны біздің қазақта айтады ғой, үй алма көрші ал деп айтады, немесе көршің соқыр болса көзіңді қыс дейді. Яғни көршінің сана сезім деңгей дәрежесіне байланысты бейімделіп өмір сүруге тырысу керек. Ең бастысы жаңағы ұрыс керіске дау жанжалға жеткізбеген дұрыс. Бұл енді бірінші мәселе. Негізгі жалпылама көрермендерге айтатынымыз, алдын ала бағып қалай кетіп бара жатыр, бағыттың осының ар жағында не болады деген әрбір іске жаңағындай қарым қатынас өте жақсы нәрсе. Бірақ та сондай жаңағындай жақындық, әсіресе ақша жүрген жерлерде әртүрлі түсініспеушіліктер мүмкін. Соның барлығына жаңағындай ар жағында не болады, соның барлығын ақылмен ойлап шешіп пішіп сөйтіп ұрысқа жеткізбейтін шараларды қарастырған дұрыс. Біріншіден шариғатымыз солай деп біздерге талап етеді, үйретеді. Екінші жағдайдан енді шариғатта былай деп айтады пайғамбарымыз, көршіден төрт адам жақсы деген адам жәннатқа барады дейді. Көршіден төрт адам жаман десе ол тозаққа барады деп пайғамбарымыз қатаң естігеткен. Сондықтан біз өзіміз көршілеріміздің бәрі бізді жақсы деп айтатындай дәрежеде біз өмір сүруіміз керек. Оның арасында жақсы да көрші болуы мүмкін, жаман да көрші де болуы мүмкін. Ол жаман болғанның өзінде соның дәрежесі түсіп отырып, оның көңілінен шыға біліп, сонымен жақсы қарым-қатынас жасай біліп, сөйтіп отырып, оның санасында сіз жақсы деген ұғымға қалуыңыз керек. Өйткені сіз ең қымбат жаңағы өзіңізді бүкіл қиыншылықтан азат етіп жәннатқа қол жеткізуіңіз керек. Сіздің мақсатыңыз өте жоғары. 57 мың деген ол құн өте төмен нәрсе болып қалады. Өйткені мәңгілік жақсылық, мәңгілік қиыншылық тұр. Сондықтан Алла Тағалаға кім сенсе, ақырет күніне кім сенсе, ол көршісімен өте жақсы болсын деп пайғамбарымыз сондықтан шарт қойып айтып отыр. Сондықтан бұндай жағдайлар болған кезде көршісінің қандай қиыншылықтарына сабыр ету керек, сабыр ету керек, сабыр ету керек. Ол адам иншалла жаман болып қалмайды, ол адам ұтылмайды, жаңағы ағамыз ұтылмайды. Егер үндемей қоя салғаннан, жақсы қарым қатынасты ары қарай жалғастырғаннан ұтылмайды ол адам. Керісінше бұл адам ұтады. Ол мүмкін 57 мың теңгеден ұтылдым деп ойлағанмен баласы ғалым болып кетуі мүмкін, жақсы келін алуы мүмкін. Миллион ақша жетпейтінде Алла оған берекет береді, өйткені Алла зұлымдық қылмайды. Бүкіл әлемді Алла ұстап тұр, бүкіл әлем Алланың қалауымен өмір сүруін жалғастырып жатыр. Ол адамды Алла солай сынап тұр, ол сыннан өтсе Алла оған үйіп төгіп береді. Сондықтан оған көңіл күйді түсіріп, оған ынжырғаны түсірудің ешқандай қажеті жоқ. Керісінше қуану керек. Мен соның орнында болмағаныма шүкір, мен зұлымдық жасамағаныма Аллаға шүкір, рахмет, Алла мені ондай қылмағанына шүкір деп. Бірақ ол адам сондай екен деп енді оны жек көруге де болмайды. Қолдан келгенше жақсы қарым қатынасын жасау керек, көңілін табу керек. Және ағамыз жақсы айтты, Ермахан ағамыз. Біздің қазақта Абу Зар радиаллаху анху айтады ғой пайғамбарымыздың, маған айтты дейді, сен көршіңе сорпа қылсаң суын көп қыл деп айтты. Оның мақсаты не? Сіз бір табақ, біздің қазақта да бар тұрған көрші табақ деген. Әттең біз көп нәрсені орындай алмай жатырмыз негізі. Өзімізді көршілердің бәрімен жақсы қарым қатынас жасау керек. Оған барып жаңа табағыңызды апарып тұрыңыз, ол жаманшылықтың алдын алады. Ол бүкіл теріс жаман ойлардың алдын алады. Оған жеткізбеу үшін адам баласы жақсы қарым қатынас, имандылықты үйретіп, оны да мұсылманшылыққа тәрбиелеп алатын болса, Құдайдан қорыққан адам жауапкершілікті терең түсінеді. Ол адам жақсы қарым қатынас жасауға талпынады. Ол бүкіл ауыртпашылықтардың барлығын көтереді. Өйткені пайғамбарымызға бір адам келіп айтқан ғой, мен көршіме жақсы жасасам, ол маған жаманшылық жасайды. Мен онымен жақсы қарым қатынас жасағым келсе де ол оны қаламайды деген сияқты сөздерді көп айтқан пайғамбарымыз. Сонда пайғамбар айтады, сен егер солай жақсы қарым қатынас жасауыңды жалғастыра беретін болсаң, аман есен жәннатқа кіресің деген. Міне сондықтан бұл тағдыр, бұл көршімен қарым қатынас деген жай салт дәстүр әдет құрып қана емес, бұл адамның тікелей тағдыры, бұл оның ұрпағының тағдыры. Сондықтан ол жерде адам ұтылмайды, жақсы қарым қатынас жасағаннан жаңағы оның көңілін тапқаннан ұтылмайды ол, керісінше ұтады.
Сондықтан азғантай өмірде негізі қолдан келгенінше арыдан ойлау керек. Ертеңін ойламаған ерден бездейді біздің бабаларымыз. Ал ертеңін ойлау деген осындай үлкен философияны дұрыс түсініп, дұрыс жаңағы шешім тауып отыратын болса, ол адам ұтады. Өйткені бүкіл реттеп отырған Алла ғой. Бізде бабаларымыз айтады, таспен ұрғанды аспен ұр дейді. Сондықтан ең жақсылық жасауға лайықты болған адам, жаңа Алла Тағала ретімен келтірді. Атаңа жақсылық қыл, туысқандарыңа жақсылық қыл, көршілеріңе жақсылық қыл деп отыр. Сондықтан міне бұл жердегі жаңағы ең үлкен қоғамдағы маңыз үлкен адамдар, көршіге жақсылық жасауға ең лайықты болған адамдар көрші, шыдауға ең лайықты болған адамдар көрші. Міне. Бұл адам иншалла бірден жәннатқа кіреді ана дүниеде. Бұл дүниеде Алла Тағаланың қамқорында болады. Шексіз үлдемен бүлдеге Алла оны орайды. Сондықтан оған шыдау керек, сабырлық қылу керек, көркем мінезділік табу керек. Қайткен жағдайда ретін тауып, онымен татуласу керек. Мүмкіншілік болса, ол нәрсеге жеткізбеу керек. Алдын ала сезімтал болу керек. Мысалы үшін жаңағы көршің соқыр болса, көзіңді қысып жүр дегені пайғамбарымыз өте кермет айтқан өсиет ол. Оның астарында жаңа бабаларымыздың айтқан адамның қас-қабағына қарап, түсініп, ұға қойып, соған байланысты жаңа алдын алу шараларын жасап, бейімделіп, алдын алу шараларын жасап отырып, қарым-қатынас жасаса деген сөз де. Өйткені сіздің Құдай Тағалалар Рабымыз нәсіп еткен көрші адамның ұлы Раббым. Біздерді иншалла осындай үлкен ұлағаттылықпен, тектілікпен, имандылықпен нығметтесе екен деп тілейміз. Үлкен рахмет. Енді осы жерде тағы бір сұрақ ойыма түсіп тұр. Ол сұрақтың алдында әйгілі біздің енді мәзхабымыздың негізін қалаушы Абу Ханифаның бір оқиғасы есіме түсіп тұр. Осы Абу Ханифаның көршісі нашар болады ғой. Көршісі жаңағы күнде түнде келіп, ішкілікке салынған, ішімдік ішіп, және ән айтады, әнге салады екен. Мен сондай жігіт едім. Ел мені бағаламады ғой, қадірімді білмеді ғой, мен сондай жігіт едім деп күнде айтады екен. Сөйтіп біраз уақыт өткен ғой, айлар өтті ме екен, жылдар өтті ме екен, Абу Ханифа оған бірде бір рет ескертіп айтпаған. Ол кісі күнде түнде намазға тұрса, анау түнде арақ ішіп жаңағы әнін айтады. Сол кезде Абу Ханифа бір күні сол кісінің дауысы үзіліп қалды дейді, яғни естілмей қалды. Оны алаңдай бастаң ғой, бұл кісіге не болды деп алаңдап, таңертең барса енді үйіндегілерден хабар біліп, бұл кісінің жаңағы түрмеге түскенін, яғни ұсталған естиді ғой. Сол кезде қалалық, енді бұл кезде Абу Ханифа дегеннің абыройы өте үлкен. Ол кезде дін ғалымдарын, дін ғұламаларын қатты, қазақты имамды сыйлаған сияқты өте қатты құрметтеген ғой. Сол кезде сол жергілікті билік иесіне барып, сол кісіні Абу Ханифаны құрметпен қарсы алып, тіпті түйесімен келе берсін деп күтті. Қарсы алған кезде Абу Ханифа барып, осылай менің бір көршім бар еді, кеше осылай салып қалыпты деген кезде, ол кісі сол Абу Ханифаның құрметі үшін сол түні ұсталған адамдардың барлығын босатыпты дейді. Сөйтіп жаңағы кісі үйіне қайтып бара жатқан кезде көршісінің қасына келіп, Абу Ханифа, қалай сенің қадіріңді білмей жүрміз бе деп жаңағы өзінің айтқан күнде әнді айтып жүрген сөзін айтты дейді ғой. Сол кезде жаңағы кісі дұрысталып, жаңағы Абу Ханифаның көркем мінезіне тәнті болып, осы дінге келген жақсарған дейді. Енді елдің барлығы бірдей Абу Ханифа емес қой. Осы жерде сұрақ туындайды. Барлығымыз бірдей тақуа емеспіз. Осындай жағдай жаңағы 57 мың теңгені бермей қойды деген сияқты әртүрлі көршінің түр-түрі болуы мүмкін. Жаңағындай ішкілікке салынған болуы мүмкін, басқа болуы мүмкін. Адамдардың арасында енді пендешілік бар, басқа бар, ой туындайды ғой. Соның бәріне біз шыдап жүре беруіміз керек па? Біз енді мұсылман болдық екен деп сонда тып-тыныш отырамыз ба? Олар бізге зиян тигізсе, мысалы егер Абу Ханифаның орнында біз болсақ, екінші күні жаңағы полицияға хабарласып ұстатып жіберуіміз мүмкін ғой. Ал ол кісі қанша күн шыдаған? Сол елдің бәрі осылай болу керек па, жоқ оның бір әдебі бар ма, қалай болу керек? Егер сол көршіміз нашар болса не істейміз деген сұрақ туындайды ғой. Енді бұның бір өлшемі бар ма? Ол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ең бірінші Құдай Тағаланы тануды жақсы үйреткен, имандылықты үйреткен бәріне. Адам баласы расында да имандылықты үйренбей, бұның барлығына терең бойлай алмайды. Сондықтан рухани байлық дейді ғой бізде. Мысал үшін біз көп нәрсені білеміз. Таспен ұрғанды аспен ұру керек екенін білеміз, бірақ неге орындай алмаймыз? Өйткені бізде рухани, имани байлық аз болғаннан кейін орындай алмаймыз, шыдай алмаймыз, төзе алмаймыз деген сияқты. Ал негізінде имандылығы бекем болған адам, пайғамбарымыз сондықтан жаңа айтты, кім Аллаға сенсе, ақырет күніне сенсе, онда ол көршісімен жақсы қарым-қатынасы, көршісімен жақсы болсын деп. Сондықтан имандылығы бар адам, ол қашанға дейін шыдайды? Ол жаманшылығын жасағанын тоқтатқанға дейін шыдай береді, шыдай береді, шыдай береді. Өйткені ол Алла Тағаланың талабы. Өйткені өмір деген өте қысқа екендігін біледі. Алла оны сынап жатқандығын түсінеді. Сондықтан бірінші пайғамбарымыз бүкіл қоғамды имандылықты үйретті.
Алланын ишин айтууда, ахирет күндө эсеп кыйсап болотундугу үйрөттү. Сол кезде адам баласынын барлыгы бул маселелердин барлыгын өз орну менен, өз рети менен жасоодо калыпташтырды. Сондуктан биз Алладан негурлум алыстаган сайын мындай келеңсиздиктер көбөйө берет. Адам адамдын хакына зыян тийгизүү, алдау, дүйнө үчүн кыянат жасоо деген сыяктуу нерселер ал көбөйө берет, көбөйө берет, Кудай сактасын. Ал Аллага жакындаган сайын бүткүл тартипсиздиктин барлыгы бир жүйөгө түшөт, адамылык кундулуктар бийикке көтөрүлөт. Үйткөнү биз казак арым жанымдын садагасы, жаным малым жанымдын садагасы, малым жанымдын садагасы, жаным арымдын садагасы деген. Мен арды, уятты өтө бийик дарежеге көтөрүп койгон. Ал биздин казак бүгүнкү күнгө дейин ондай нерсе деген мүлдөм болмаган. Пайгамбарыбыз пайгамбарлык болуп келген кезде де осындай келеңсиз жагдайлар көп болгон. Имандылыкты айтып, адамгерчиликти түшүндүрүп, жана ахирет күндө эсеп кыйсап бар нерсе болотундугун уктургандан кийин бунун баарлыгы сап койду, тыйылган. Бәрі өз орны мен ретіне келген. Соның барлығы орны мен ретіне келу үшін адамдар имандылығы күшею керек. Жаңағы намаздарын оқып, Аллаға сүйінуі күшті болса, онда бұның барлығы реттеледі. Кімде кімнің адамилық қасиеті жоғары болса, бұл бірінші жаңа, ол адам адамдармен жақсы қарым-қатынас жасайды. Ол дәрежеге жеткізбейді, түсірмейді. Өзін сыйламайтын дәрежеге жеткізбейді негізі. Қазақ осылай істеген. Мусулмандар осылай жасауды әдетке айландырған. Сондықтан бұл негізі ақылды адамның парасатты пайымы терең болған адамның міндеті. Сондықтан осы пайым парасат адамның бойында жақсы қалыптасса, оның барлығы өз ретімен келе-келе қалады. Сондықтан біз осы құндылықтарға жақсылап көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Үлкен рахмет. Ермаханға келесі сұрақты өзіңізге қойсам. Сіз енді қазір қалада пәтерде этажде тұрасыз ба, жоқ жер үйде тұрасыз ба? Пәтер үйде тұрамын. Патриотизм тұрасыз. Енді бұрын енді қазақтың мынау енді көршілермен жақсы араласу, жаңа сіз айтып отқан өзіңіз есіңізге алып жатсыз, ауылыңыздағы болған әңгімелер, бүкіл туған туыс боп араласу деген сол бір ауылда тұрған кезде ауылда сіздің көршілердің бәрі жақсы араласатын. Қазір енді ел арасында сондай ұғым бар, қалаға келгелі этажде тұрған кезде өзі есік пе есік, есігі қарама-қарсы көршілердің өзі бір-бірін танымай, атын білмей жатады. Сізге осы бұл соның себебі неде? Ол мәселе ауылда тұрғанда, қалада тұрғанда ма, әлде адамдардың бойындағы жаңа ағамыз айтқанда имандығы әлсіреген ба? Сіздің өзіңіздегі көршілеріңізбен қалай араласасыз? Мына қасыңыздағы бір есік көршілермен былай жақсы қарым-қатынастасыз ба? Бұл енді жаңа өзіңіз айтқандай, шынында да имам мырза өте жақсы айтты. Бәрі иманға байланысты. Мына біздің дінге, ислам дініне байланысты. Алла Тағала жаңа сөздің басында айтып кеттік қой, бізді көршілермен, ағайындармен тату тұруды міндеттеді. Ал енді біз бала кезімізден сол тәлім тәрбиені ауылдан алып өстік қой. Бала кезімізден соны көріп өстік. Сондықтан ол қай жерде, қалада тұрасыз ба, тас қамал үйде тұрасыз ба, ол сіздің бойыңызда ол қасиет дарып қалып кетті. Соны біз ары қарай жалғастыруымыз керек. Сондықтан мен қалада тұрады екен, мен қаладағылар араласпайды екен деген түсінікпен мен араласпай қойсам, онда менің жаңағы иманым қайда, менің мұсылмандығым қайда. Сондықтан мен ең алғаш сол үйге көшіп келген кезде көршілермен ең алғаш таныса бастадық. Ол ұлтына қарамай кіріп шыққан кезде, бір есіктен кіріп шыққаннан кейін амандасып тұрып, жағдай сұрасып тұру ол біздің парызымыз. Келе-келе оның аты жөні мен тіпті біз ұлтына қарамай, ол ішінде қазағы болды, кәрісі болды, ұйғыры болды, орысы болды. Барлығымыз әрбір мейрамда бір-біріміздің үйімізге кіріп, құттықтап шығуды үрдіске айналдырдық, дәстүрге айналдырдық. Балалар күні қорғау күнінде барлығымыз сыртқа шығып, әркім өзінің үйінде емес, бүкіл балаларымызды аулаға алып шығып, кілем төсеп, сол жерде палау басып, самаурынға шай қойып, балдарды ойнатып, сол жерге подарксын беріп, сыйлықтарын беріп, сөйтіп бірге шай ішіп жүрдік. Тур сол сияқты Наурызда да солай тойлайтын болдық көршілер болып. Бүкіл жаңағы бір дом дейміз, бір үйдегі, бүкіл подъездегі барлық ұлт ұлысына қарамай бірігіп айт мерекесін, Наурыздарды бірге өткізетін болдық, бір-бірімізге айттайтын болдық. Міне соны қазір біз қалыптастырдық, сол дәстүрге айналды. Тур жаңа біз ауылда қалай істедік дедік, мен соны ары қарай жалғастырғымыз келді. Біреудің үйінде қуаныш той болса, біз үйімізді босатып беретін болдық. Мысалы сондай өзіміздің қарама-қарсы көршіміздің баласы үйленді, құдалық күтті, үйге сыймай жатыр. Сол кезде біз үйімізді босатып тіпті сыртқа шығып кетіп қалған кезіміз болды. Себебі газымызды бердік, оған тамақ істеу керек, шай қою керек, құдаларды кіргізу керек.
Сол кезде біз бәріміз ақылдасып үйішімізбен бір күн бойы сонда оларда таң қалыпты құдалар. Бұл қандай көршілер? Үйінің бәрін босатып беріп кетіп қалды. Себебі ол жаңағыдай жағдай жасау, тойына көмектесу. Ал енді жақында мен өзім қыз ұзаттым. Сол кезде де біздің көршілерге қандай көмек керек деп сұрап жатыр. Бірінің үйінде жаңа етін асқызып жатырмыз, бірінің үйінде бауырсағын пісіріп жатырмыз. Сол сияқты ағайындар да шақырып, ертең сыймай қалған қонақтар болса, біздің үйге келіп жатсын деген ұсыныстар айтылып жатыр. Міне бұл адамның өздеріне байланысты. Дұрыс айтасыз. Енді осы бір керемет сұхбатты осы көрермендеріміздің сауалымен толықтыра отырсақ, қазір хабарласып жатқан көрермендеріміз бар екен. Ассалаумағалейкум, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен Қытайдан келген оралман баласымын. Қасымда мынау орыс көршім бар. Сонымен бұлар көктемде бір өлгендер туралы бір мереке өткізеді екен. Сол мереке өткізген кезде мына жұмыртқа, тәтті алып кеп бізге береді. Енді бұны бұны біз енді алға тәтті бірдім әкелгеннен кейін бұны жей аламыз ба, жемейміз ба, бұны енді көрші болғаннан кейін берді бұл адал көңілімен. Оны енді алып жесек, не болмаса бұны алып түзіме кештесе кетсек, бұны енді алланың алдына барғанда бұл қиыншылық бола ма? Өте жақсы-жақсы сұрақ екен. Ермахан ағамыз айтқанда, қазір Қазақтың қайдаласында да, енді Қазақтың қонақжайлылығы сол үйде әртүрлі ұлттармен бірге көрші тұрып отырық қой. Сол кезде енді жаңағы әртүрлі түсініктер, әртүрлі діндердің өкілдері болады. Сол кезде енді олармен енді әлбетте жақсы қарым-қатынас жасаймыз. Дегенмен жаңағы сол діндің ырымдары, сол діннің белгілі бір мейрамдары сәйкес келген кезде оның бір әдептері қалай болады? Біз ол кісілердің жаңа берген тамағын жей аламыз ба, сыйлығын ала аламыз ба деген сұрақ қойып жатқан сияқты. Жаңа менің білуімше бұл кісі айтып жатқан мейрам жаңа пасха деген мейрам ғой. Енді негізі мұсылман адам әсер еткіш болу керек те. Мұсылман адам негізі лидер болу керек. Ол басқа адамдардың барлығына көшбасшы болу керек негізі. Бүкілін ұйымдастырғыш болу керек қолдан келгенше. Сондай дәрежеге өзін жеткізу керек деп ойлаймын. Әрбір мұсылман адам сол дәрежеге жеткізсе, бұның барлығы өз ретімен келеді. Негізі ол кісілер біздің салт-дәстүр әдет-ғұрыптарымызды жасаса, ол нұр үстіне нұр. Оны жасап та жатыр енді көп жағдайда. Екінші жағдайдан негізі жаңағы христиан дінінің адамдарының тамақтарын жеуге рұқсат етеді шариғатымыз, ол белгілі. Дегенмен де көп адамдар бізде ол көңіліне алып жатады. Егер ол жегісі келмеген жағдай болатын болса да, одан жаңағы ұсынған нәрсесін алып, оны пайдаланбаса да, ол өзінің жаңағы... Бұл жерде арамас болмаса ғой енді? Иә, арамас болмау керек әлбетте. Халал болса? Жұмыртқа деп отыр ғой. Жұмыртқаның бәрі халал ғой. Жұмыртқаның бәрі халал. Дегенмен де енді өздерінің діни мәселелеріне байланысты жасалып жатқан нәрсе ғой ол. Көрдің бе? Өздерінің ғибадат құлшылығына байланысты жасалып жатқан нәрселер. Сондықтан да бұның барлығына жаңағындай өте жаңағы кең қарап, қолдан келгенше көңіліне тимей, сол жаңағы қарым-қатынасты ары қарай жалғастыру керек. Негізінен одан да үлкен нәрсе бар. Жақсырақ деген нәрсе бар. Мысалға үшін менің өзім әкем, Алла рахматына бөлесін, ол кісі бүкіл көршілердің барлығына әрдайым таңертең тұрады. Жер үй ғой енді ауылда. Азанын шақырады. Бес уақыт намазда азанды. Мешіт өйткені алыс бізде. Содан кейін барып жаңағындай қандай той домалақ болса шақырады, құрметін көрсетеді, бәрімен жақсы қарым-қатынас жасайды. Сондықтан әкеміздің құрметіне бүкіл көршілердің барлығы арақсыз той жасайтын әдетке айландырды. Көбісі намазға жығылып кетті. Бұның барлығы қарап тұрсаң, мен енді соны көргенде өзім қазір имам ретінде қуанам Аллаға шүкір деп. Мысалы үшін сол ауылда көбісі жаңа арақ жаман әдет қой енді, соның барлығы арақсыз той жасау. Керісінше бір-бірімен жақсы сыйласу, қиналған кезде бір-біріне көмектесу деген сияқты жаңағы Ермұхан ағамыз айтқан сияқты жақсы әдеттердің барлығы бір адамдай болып жұмылып жасалу үшін соған мұрындық бола білгеніне мен өте қуандым. Ол мұсылманшылықтың талабы қарап отырдым біз. Сондықтан мұсылман адам ол қандай болған жағдайда жаңағы бүйтсе қайтем деп сұрақтар дұрыс, бірақ негізі оған өзі адамның ойын санасын жоғарылатса, өзінен өзі соған жауап табылып тұрады. Ол соның барлығын өзі реттеуші күшке айналады. Әр адамның дәрежесі өте жоғары. Өйткені онда сана бар. Онда Алла тағала Рабымыз ақыл берді оған. Иман деген күшті берді. Бұл үш күш ол адамды мынау ай, күн, жұлдыз, бүкіл қоршаған орта адамға қызмет етіп отыр. Адамның орны өте жоғары. Сонда адам баласы осындай үлкен құдірет, Алла тағаланың құдіретімен жаратқан адам осы мүмкіншілікті дұрыс пайдаланатын болса,
ондай болатын болса жаңағы сұрақтың барлығы ең жеңіл сұраққа айналады да өзімен өзі ретке келіп отырып жаңағы жүйеленеді. Ол үшін әлбетте адам көсем адамға айналу керек деп. Яғни рухын, имандылығын көтеру керек. Енді оған жету үшін де жаңа Ермұхан аға кешіріңіз, оған жетудің де жолы қандай дегенді біз айтпай қаламыз да кейде. Оған жетудің жолы ол Алланы шынайы сүйе білу, Алладан шынайы қорқа білу, Алла Тағаланың ризалығы үшін жасауды үйрену. Сол кезде Алланың ризалығы үшін жасауды үйренген адам, Алланы сүйген адам, Алладан қорққан адам еш уақытта оны міндетсінбейді. Еш уақытта жаңағындай үлкен ізгілік пен ұлағаттылыққа талпынуын әр секундын үнемдеп отырып тоқтатпай жалғастырады. Сонымен қоса қиыншылық жасаған кезде соның барлығына түк болмағандай күлімдеп соны қабылдай алады. Бұның барлығы қарап отыратын болса Алланы сүюден, Алладан шынайы қорқудан және де Алла ризалығы үшін істеуден ар жағында жалғасатын ізгіліктер бұның бар. Бәрекелді. Үлкен рахмет. Қосарыңыз бар ғой деймін аға. Жаңағы осы имамның Серікхан бауырымыздың ойын ары қарай жалғастырсақ, бұл өзі иман деген, Алладан қорқу деген, дін, ислам дегеніміз бұл қағазға жазылған заңнан гөрі мына санаға жазылған заң сияқты. Бұны ешқашан ешкім өшіре алмайды және қағазға жазылған заң орындалмауы мүмкін, ал бірақ санаға жазылған заңды ешкім бұза алмайды. Міне сондықтан бұл иманды болу, Алладан қорқу, мына иманның айтып отқан өте дұрыс. Біз бір Алладан қорқып сол кісінің, яғни Алланың бұйрығын мүлтіксіз орындау. Сонда ғана біз Құран сөзімен және Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам, яғни пайғамбарымыздың сүннетімен жүрсек, өмірде ешқашан үлкен рахмет, өте дұрыс айтып отырсыз. Енді тағы бір осы көршіге қатысты бір тақырып бар, бір мәселе бар. Біз айтып өтуіміз керек, соны сол сұрақты өзіңізге қойсам деп отырмын Ермұхан аға. Қазақта ұлың жақсы болса, ұлың өссе ұлы жақсымен жолдас бол, қызың өссе қызы жақсымен көрші бол деген әдемі сөз бар. Яғни көршілердің бала тәрбиесіне әсері қаншалық? Әрине, мынау негізі бала тәрбиесін тек қана біз мектептен, балабақшадан күтпеуіміз керек. Бала тәрбиесіне келгенде ең бірінші отбасының ықпалы өте зор. Өзінің ортасы, отбасы, ошаққасы, мына ата-анасының қарым-қатынасы бір-біріне деген. Содан кейін жаңа өзіңіз айтпақшы, көрші. Ол есіктің алдына шыққаннан кейін міндетті түрде көршінің баласымен ойнайды. Әрине ол көршінің баласы қандай болса, ол содан жұғып келеді. Сырттан басқаның бәрі жұғады дейді ғой. Сондықтан көршінің баласынан жұғып келуі мүмкін. Сондықтан мынау қазақта бір жақсы сөз бар. Бір әкенің берген тәрбиесін 100 мектеп бере алмайды дейді ол. Ол да рас. Мынау көрдіңіз бе? Бұл ата-анаға, балаға тәрбиесіне келгенде ата-ана бірінші өзіне жауап беріп, өзінің қылығын сөзбен айтқаннан гөрі бала мына істе күнделікті көріп отқан тіршілікте тез қағып алады. Қанша мақала айтып, қанша ақыл кеңес айтқаныңыздан гөрі бір рет сол істі өзіңіз көрсетсеңіз, үлгі қып, ол бала тез қағып алады, соны істейді, соны орындайды. Мен енді мынандай бір жағдайға куә болдым. Осы жақында елге бардым. Елге барып, бір әпкеміздің үйінде отырмыз, Құран оқылып жатыр, балдардың бәрі ойнап жүр, жүгіріп. Ол үйде енді Құран оқитын, намаз оқитын адам барлығы, ата-анасы, ата-әжесі. Сол кезде балдардың бәрі тоқтай қалып, жүгіріп ойындарын доғарып, оның ішінде 3-4 жасардан бастап 5-6 жасар балаға дейін бар. Солардың бәрі тоқтай қалып, отыра қалып, қолдарын жайып, жаңағы алақандарын жайып, жаңағы дұғаға мойынсынып отыр. Ана естімей қалғандарына бір-біріне қарап түш деп тоқтатып, жаңағы Құран оқып жатыр деген сияқты. Көрдіңіз бе, бұл неге тұрады? Содан кейін бір байқағаным, олар ойынның арасында жайнамазды жайып қойып, өздеріне шақ жайнамаз алып берген екен, жайнамазды жайып қойып. Бұл көрдіңіз бе, бұл отбасы ошақ қасында не көрді бала? Ұяда не көрсең ұшқанда көресің дейді. Қазақта бір жақсы мақал бар. Сол айтпақшы, бұл ұяда көрген нәрселер. Бала кезінен бір оларға сіңді. Ертең олар мына діннен алыстамайды. Ол балдар жаман болмайды. Мені көрдіңіз бе? Дұрыс. Осы сонда жаңа мен айтайын дегенім, баланы тәлім тәрбиені барлығы даладан алады, ортадан алады. Сондықтан оның көрісі де, ортаң да жақсы болған жері баланы сонда жерге жіберіп отқан жақсы ғой деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, үлкен рахмет. Ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі деген, кезінде Серікзат Дүйсенғазы деген ақын ұялы телефонмен өскен бала ұшқан кезде не болса соны іліп жүр деп айтып еді. Сол сияқты шындығында жақсы нәрсені үйренсе, бала кезден ата-анасының тәрбиесін алса көпке пайдалы адам болатыны рас. Бізге қазір хабарласып отырған көрерменіміз бар екен, келесі кезекте
соған берсек. Телефон сұрағы бар. Ассалаумағалейкум. Сізді тыңдап тұрмыз. Менің мәселем жаңағы екі көршім бар еді. Солар бір-біріне кірмейді, амандаспайды, қасынан тұра қасында тұрсаң да ыңғайсыз да екеуінің қарым-қатынасына қарап. Бәрекелді. Мынау енді көршімен жақсы қарым-қатынастан да жоғары бір нәрсе, екі көрші араздасқан, екі көршіні татуластыру деген мәселе туындап жатыр. Осы туралы бір ауыз айтсаңыз аға. Енді ол мұсылман адамның жаңағы үлкен міндеттерінің біріне кіреді ол да. Қалай істесем болады деп айтады. Мұсылман адам ол қайткен жағдайда да өз ислам дінінде ең үлкен негізгі исламның мақсаты да ислам дінінің адамдардың арасындағы қарым-қатынасты нығайту, адамдарды сүйіспеншілікпен өмір сүруге жеткізу. Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам сондай өмір сүрді, бүкіл адамдарды бір-бірімен жақсы қарым-қатынас, бір әке-шешеден туғандай сезімде өмір сүруге негізін қалады пайғамбарымыз. Сондықтан Алланы таныған адам, дұрыс өзін мұсылманмын деген адам, ол бұл нәрсеге бейжай қарамайды. Сол үшін де жаңа ағамыз телефон шалып соны сұрап атыр. Ең бірінші Алладан жәрдем сұрау керек. Сондықтан әр түрлі даналық жолдарымен жаңағындай әрекетін жасау керек. Бірге қонаққа шақыру, немесе бірінің атынан біріне сыйлық бергізу деген сияқты нәрселермен әрекет жасағаны жақсы. Мұсылман адам ол қол қусырып қарап отырмайды ол. Ол бір жолын табады. Оның жолын табу үшін тағы мен бір жақсы, одан да үлкен нәрсені айтқым келеді. Мұсылман адам үлкен психолог болады. Ол ана адамның не нәрсені ұнатады, не нәрсені ұнатпайды, қандай жағдайда қандай сөз оған өтеді, қандай амал жасаса оның жүрегіне жетеді деген сияқты істі ол жете түсінетіндей деңгейде болу керек негізі. Алла тағаланы таныған адам сондай дәрежелерге талпыну керек, Алладан соны сұрау керек. Ол өзінің отбасылық өмірінде де өте қажет, өйткені ол жұбайымен қарым-қатынаста, баласымен қарым-қатынаста, ата-анасымен қарым-қатынаста, туысқандарымен қарым-қатынаста. Бұның барлығы оның алдынан кезігетін жайттар. Сондықтан адам баласы, өйткені мұсылмандар біздің заманымыз осы, бізге дейінгі мұсылмандардың әр қайсысы сондай болған. Біздің бабаларымыз сондай болған. Сонда мынандай бір мақал бар ғой жаңа. Елшіні жібер, оған не айту керек екенін айтпа дейді. Өйткені ол сол жағдайға барғанда соның жай күйін түсініп сол жерде, соған байланысты, жағдайға байланысты одан шешім қабылдайды. Ол амалмен ба, ол сөзбен ба, ол қалай әрекет жасау керек. Ол көршісі жақсырақ біледі соны. Мен одан да былай істе деп айтқаннан гөрі оны осындай жағдайын әрдайым көріп отырған жаңа көршісі жақсырақ сезінеді деп ойлаймын. Сол әрекетті дөп басып, соны дұрыс істейтін болса, бұл шешілмейтін мәселе емес, шешіледі. Сондықтан бірінші ол үшін мұсылман жақсы психолог болады. Өйткені ол Алланың разылығын қалаған адам. Ол жәннатқа барғысы келген адам. Ол адам одан басқа жол жоқ, өйткені ол қоғаммен араласып өмір сүреді. Дұрыс айтасыз. Үлкен рахмет. Енді ақсақалдарымды араластырған дұрыс сияқты осы. Ауыл ақсақалдарының дұрыс айтасыз. Ақсақалдарымды араластырып. Үлкен рахмет. Біздің эфирімізге аяқталуға 3 минутта ғана уақыт қалған екен. Сіздерден енді соңғы сөздеріңізді сұрасам деп отырмын. Енді сізге бір өтініш, мына жәннатта көрші болу деген ұғым бар. Осы пайғамбар саласымен бірге көрші болу деген ұғым бар. Осы ұғымдар көршімен жақсы қарым-қатынассақ, сол ұғымдар қаншалықты жоғары, қаншалықты керемет, соның бір қалай пайғамбармен көрші болуға болады, осы нәрселерді бір ауыз айтып өтсеңіз, сөйтіп бағдарламамызды қорытындысақ. Енді жалпы адам баласы, мұсылман адам үлкен мақсатпен өмір сүреді. Үлкен мақсатты басшылық қалған адам ол жаңағы нәрселердің барлығынан опынға емдиханынан өтіп кетеді. Біз мынау жаңағы қайнаған тіршіліктің деңгейінде сонымен жаңағы біте қайнасып өзіміздің адамилық құндылықтарымызды төмендетіп қойып жатырмыз ғой қазір. Өйткені бұрынғы кеңес үкіметінің әсері де бар. Сондықтан да Алла тағала бізді үлкен мақсатпен өмір сүруге шақырады. Үлкен мақсатпен өмір сүрген адам ол үлкен-үлкен істерді бітіреді. Ол үлкен-үлкен биіктерге жетеді. Мінез құлықтан болсын, қоғамға пайдалылықтан болсын, көршісіне пайдалылықтан болсын, отбасына деген, балаларына тәрбиесіне деген. Біз шынын айтқанда өзіміз иман болып жүрсек те, әлі де болса да өзімізді ілми тұрғыдан, имандылық тұрғыдан терең жетілдіру керек екенімізді түсініп жатырмыз күн өткен сайын. Аллаға неғұрлым ғашық болған адам, пайғамбарды қатты жақсы көрген адам, ол оның барлығынан жаңа биік тұрады. Ал ол адам осының барлығын өз ретімен жасайды. Оның ретімен жасаған кезде ол жаңағы пайғамбардың көршісіне алады. Пайғамбарымыз бір мысалы, кімде кім қиналған адамның, жетім баланың басынан сипаса, оны тәрбиесіне алса, жәннатта менімен былай болады деп екі саусағын көрсеткен. Қарап тұратын болсақ, осындай үлкен ізгілікті істердің барлығы пайғамбардың жасаған ісі.
осындай үлкен ізгілікті істерге құштар болу, Алланың разылығын қалау, ол міндет түрде пайғамбардың дәрежесіне көршісі болуына жеткізетін ұлы қасиетті ұғымдар. Үлкен, үлкен рахмет, өте жақсы сөз болды. Бізде мынау эфирдің аяқталуына 30 секунд қалған екен. Соңғы бір сөз десең. Мынау Мұхаммед пайғамбарымыздың өзі Фердаус жәннатында боламын, менімен көрші болуға талпыныңдар деген, әрбір мұсылман сол пайғамбарымыздың көршісі болуға және оның қолынан Кәусер сусын ішуге ұмтылады, соған жетуге тиіс. Ал ол үшін біз мына жалғанда бірінші өз көршімізбен тату тұрайық. Үлкен рахмет. Алла тағала осы баршамызға иншалла сол жәннатта пайғамбар сізбен көрші болуды нәсіп етсін. Осындай бір керемет тілекпен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған асыларына тілерін асы маңызды мәселе бағдарламасы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.